Достар, сендермен бірге мен, Қазақ баласы. Достар, бүгінгі видеода біздер челлендж орындайтын боламыз. Және ол қандай челлендж деп отқан болсаңыздар, достар, ол челленджді мен Қазгеймер каналынан көрген болатын. Және ол челлендж неге орындамасқа деген ой келді. Ол челлендж этот видео закончится, когда я вижу Вали деген, достар. Сол челлендж орындаған болатын Қазгеймер каналы, егер сізден қателеспесем, солай еді аты. Жалпы біз де сол челленджді орындайтын боламыз. Мен бұл видеоны Булды көргенде аяқтайтын боламын. Және біз, достар, Булды көргенде осы видеоны аяқтайтын боламыз. Ал ондай болса, достар, біз көпке созбай кетейік, бастайық. Менің дауысым нашар естіліп тұрса, нашар, біртүрлі дауыс шығып тұрса, кешірім сұраймын. Мен ауырып жатырмын, достар, сондықтан кешірім сұраймын. Және бізде Фрэнк біздің қасымызда, және біздің қасымызға үшінші адам, ол Сет, мал Сет. Және ол мал Сет деген соң бізден ұялып кетіп қалды ма, білмеймін. Өте нашар сет болған, кетпеген сияқты. Біздің сетіміз әлі де нашар. Кетті, иә, енді кетті. Және бізде жоғарыдағы екі банка бар, екі коробочка ма, қалай, сундучка, сундук, бәле ма, сондай. В общем, қазір біз екеуін бүйтіп жарып аламыз, бізде төрт банк болады, достар. Так, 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 мынау кімнен қашып келе жатыр? Менде, так, қуып жатыр телефон. А, бұл, достар, миссия выполнена, красавчик. Достар, сендермен бірге болған мен, Қазақ баласы. Ондай болса, достар, арнама жазылып, лайк жазып, коммент басып кет. Достар, кешірім сұраймын, мен қателесіп кеттім. Арнама жазылып, лайк басып, коммент жазып кетеміз, достар, коммент жазып кетеміз. Ал ондай болса, сау, сау, сау.